Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Хабар арнасында жаңалықтар, студияда Қуат Ахмешанов. Халықаралық коррупцияға қарсы күрес күніне орай Қостанай облысында мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі өкілдері жастармен жүздесті. Дөңгелек үстелде мәлім болғандай коррупциямен күрес күшейтілгенмен кесел түп тамырмен жойыла қойған жоқ. Қызмет бабын асыра пайдаланып, мемлекет қаржысын талан-таражға салуға ұмтылып тұратындар әлі де баршылық. Атап айтсақ, жыл басынан бері Қостанай облысында 100 шенеунік жемқорлық фактісімен ұсталған. Сыбайлас жемқорлық туралы заңды белшесінен басқан тағы 26 тұлғаның ісі тәртіптік кеңесте қаралды. Сондай-ақ агенттік өкілдері қолданыстағы заң туралы жас буынға мәлімет берді. Жемқорлықпен күресуде қостанайлық студенттердің де тәжірибесі айтарлықтай. Жоғары оқу орындарында парақорлыққа қарсы бекеттер белсенді жұмыс істейді. Біздің ұстанымымыз жемқорларды жазалау емес, жең ұшынан жалғасуға жол бермеу. Бұл ең маңыздысы, дейді студенттер. Қоғам болып күресудің нәтижесі қазір сыбайлас жемқорлық фактілері анағұрлым азайды. Бұл оң үрдісті халықаралық ұйымдарды да назардан тыс қалдырған жоқ. Агенттік өкілдері кеселдің жолын түбегелі кесу үшін жас буынмен байланысты нығайта бермек. Transparency International халықаралық агенттіктің рейтингі бойынша қазір Қазақстан Республикасы сыбайлас жемқорлық индексі бойынша 140-шы орыннан 126-шы орынға көтерілді. Сол рейтингке қарап, ол біз елімізде сыбайлас жемқорлық мәселесі бойынша күрес жақсарды деп айтуға болады. Бүгінгі шараның басты мақсаты Қостанай облыстық жастар ұйымдарымен қарым-қатынас орнату. Нәтижесінде біз жастармен бірге тиімді де үлкен шараларды болашақта бірге өткізетініміз сенімдіміз. Алатырау облысы жемқорлыққа қарсы күресті көпшілік болып қолға алуды ұсынады. Қоғам дертіне айналып бара жатқан келеңсіздіктер жастар санасын уламау керек, дейді олар. Жаңа құрылымның бұл бастамасына Нұр Отан партиясы мен қоғамдық ұйымдар, жастар бірлестіктері мен студенттер қызу қолдау білдірді. Мұнайлы өңірде жемқорлық мәселесі күн тәртібінен түскен жоқ. Жең ұшынан жалғасу, таныс тауып, пара арқылы шаруасын түгендеу секілді келеңсіздікте сирек те болса да кездесетіні жасырын емес. Осындай ортақ проблеманы талқыға тастап мемлекеттік қызмет істер және сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес департаментінің мамандары қоғам жегісіне айналып бара жатқан осынау дертті түбірімен жою үшін алдымен жастардың белсенділігін арттыру, сондай-ақ құзырлы органдардағы мамандардың біліктілігімен қоса азаматтық позициясын анықтап алып, сосын ғана мемлекеттік қызметке алу керек дегенді айтады. Өйткені қандай сапалы кадр болса, ертең жаңағы іріктендіріп, сол жаңағы жемқорлыққа жол бермейтін білімді, профессионалдық деңгейі жоғарылау, сол алдын ала жасайтын жұмыстар, біз ойлаймыз, сол сыбайлас жемқорлыққа жол беруді азайтады. Токиода 15 мыңға жуық адам жуырда қабылданған мемлекеттік құпия туралы заңға қарсы шеруге шықты. Олар ел үкіметінің бұл құжатты өте қысқа мерзімде асығыс қабылданғанына наразы. Жаңа заңға сәйкес құпия ақпаратта жария еткендер 10 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Осы ретте мемлекеттік қызметкерлердің жұмысы қатаң қадағаланып, әрбір басқан қадамы арнайы қызметтердің бақылауында болады. Аталған құжат Жапониядағы бұқаралық ақпарат құралдарында да тығырыққа тірегелі тұр. Себебі енді шенеунікке қорғаныс немесе сыртқы саясаттың даулы мәселелер жайлы сұрақ қойған кез келген тілшінің әрекеті мемлекеттік құпияны жария еткенмен пара-пар деп саналады. Ал шерушілер үкімет бұл заңды өзінің жұмысқа әрекеттерін жасыру үшін күшіне енгізді деп санайды. Осы заң арқылы апатқа ұшыраған Фукусима атом электростанциясына қатысты құпия деректерді де халық назарынан бүркемелеп қалуға болады, дейді олар. Заңның күшіне енгеніне қарамастан біз оған түбегейлі қарсымыз. Премьер-министр Синдзо Абенің үкіметі бұл құжатты асығыс қабылдады. Өйткені біздің басшылар халықпен санасу дегенді білмейді. Филиппиннің Марамак қаласында болған лаңкестік жарылыстан қаза тапқандар саны 11 адамға жетті. Ал жарақат алғандар қатары 21-ге артты. Жарылған бомба университет маңына келіп тоқтаған жолаушылар автобусының жүк салатын бөлігіне қойылған анықталды. Сондықтан болар, көз жұмғандардың көбі Манданао университетінің студенттері. Әзірге бұл лаңкестік әрекетті ешкім мойнына алған жоқ, бірақ соңғы уақытта мұнда Марон азат етуші радикалды топтың содырлары белсенділігін арттырған, дейді полицейлер. Менің қызым сабақтан қайтар жолда осы автобусқа отырған. Бұл оның өміріндегі ең соңғы сапары боларын кім білген. Енді оның қайтып келмесі анық, бірақ қайғыдан қабырғамыз қайсып барады.
Канаданың батысында болған жойқын дауыл 28 мың адамды жарықсыз қалтырды. Табиғи апаттан әсіресе елдің Британдық Колумбия провинциясы қатты зардап шеккен. Мұнда соққан желдің жылдамдығы секундына 25 метрге дейін жетті. Қазір провинцияның ең ірі қаласы Ванкуверде көлік қатынасы тоқтап тұр. Сондай-ақ су көліктері де қатынамайды. Жалпы дауыл кезінде 150 мм дейін жауын шашын түскен. Синоптиктердің мәлімдеуінше дүлей дауыл тағы бір тәулік бойы соғатын түрі бар. Өрттен зардап шеккен ақтаулық тұрғындарға 20 құрылыс компаниясы көмек беруге әзір. Бұл туралы тұрғындармен кездескен облыс әкімі Алик Айдарбаев мәлімдеді. Құрылысшылар толықтай жанып кеткен шатыры мен 8 пәтерді қайта қалпына келтіріп бермек. Жөнді жұмыстары тегін жүргізіледі. Естеріңізге сала кетсек, бірер күн бұрын көп қабатты үй өртеніп, ондағы 25 пәтердің барлығы зардап шеккен еді. 8 пәтер тұтас өртенген, ал қалғаны сөндіру кезінде зақымданған. Жалпы аумағы 800 шаршы метр жер қызыл отқа оранған. Күшейген желдің салдарынан өрт 2,5 сағатта әзер ауыздықталды. Жергілікті билік тұрғындарға уақытша баспана ұсынған, алайда олар туыстарының үйін паналауды жөн көрді. Тұрғындардың ендігі уайымы баспана, болашақта далада қаламыз ба деп қауіптенеді. Далада қалдым. Үйіме кіріп жоғары қарасам, ашық аспан. Күл болып жатыр. Далада қалдым, мен баратын жерім жоқ. Қасымда инвалид бала, өзім пенсионерка. Түнде бір ағайының үйіне түнеп шықтық. Ағайының үйіне 2 күн қонамыз, 3 күн қонамыз, ары-қарай білмеймін қалай болады. Порядка 20 компаний. Бүгін құрылыс компанияларының басшыларын жинап сөйлестік. Аймақтағы 20 компания зардап шегушілерге көмек қолын созуға әзір. Алдымен өртенген пәтерлерді қарап, жұмыстың ауқымын анықтап алады. Сосын сметасын жасамақшы. Құрылысшылар бұйырса, бүгін ертең жұмысқа кірісіп кетеді. Жамбыл облысындағы Өрнек ауылының тұрғыны мемлекеттің көмегімен шаруасын кеңейтіп алды. Жұмыспен қамту 2020 бағдарламасы бойынша шағын несие алып, мал басын көбейтті. Енді әрі қарадан алынған ет пен сүт өнімдерін арттырып, асыл тұқымды сиыр ұстамақ. Айдар Партенов жылқымен сиыр өсіруді қолға алған шаруа. Ол 3 миллион теңгеге 10 жылқымен 15 шақты бұқа сатып алған. Оны бордақлап, еттен түскен ақшаға тағы бірнеше ірі қара алды. Осылайша мемлекет берген шағын несиенің арқасында кәсіпкер шаруасын дөңгелетіп әкетті. Алдағы уақытта тағы да осы малымызды көбейтіп, ауылдағы біраз адамдарға жұмыс не берсек пе деген ниеттеміз. Оның үстіне мынау қазір енді сиыр баласын племенноға жаңағыдай ауыстырсақ па деп ондай да планымыз бар. Кәсіпкер 6% үстемемен алынған несиені 5 жыл ішінде қайтаруы тиіс. Айтуынша малға ерінбей қарап, еңбектенсең берешектен мерзімнен бұрын құтылуға мүмкіндік бар. Қосымша бірнеше адамды жұмыспен қамтисың. Қазір оның қарамағында 7 ауыл тұрғыны тұрақты жұмыс істейді. Жем жөбін дайындап береді. Уақытылы малын бағып, не аламыз, жалақымыз тұрақты. Аймамай беріліп тұрады. Балашағамызды асырап өшірді. Отырмыз. Мемлекет берген тағы бір жәрдемнің бірі инфрақұрылым. Шаруа қожалыққа күннен энергия алатын 3 киловаттық батарея орнатылған. Заманауи қондырғы қажетті электр қуатын беріп тұр. Дәл осындай энергия көзі Шалғай ауылдардағы 15 шаруа қожалыққа жеткізілген. Биылғы жылы осы бағдарлама аясында 80 азамат өз кәсіптерін ашуға ниет білдіріп, солардың барлығы 202 миллион 400 мыңға несие алып жұмыс жасап жатыр. 86 азаматтың ішіндегі 89.6% мал шаруашылығына, қалғаны жаңағы СТО, тігін цехтарын ашуға. Жалпы биыл бағдарлама аясында бөлінген 707 миллионнан астам қаржы толықтай игерілген. Нәтижесінде ауданда 550 адам жұмысқа орналасты. Руслан Бақытбекұлы, Рауан Байкенже, Бақытжан Бапаев, Жамбыл облысы. Орал өңірінде қатты тұрмысты қалдықтарды залалсыздандыру жұмысы жалғасып келе жатыр. Себебі көп жылдан бері 300 мың тұрғыны бар қаладан тәулігіне 2 мың текше метр қалдық шығарылады. Ал бұрынғы полигонға осыншама қалдық сыймайды. 1972 жылы салынған алаңда қазір 7 миллион текше метр тұрмысты қатты қалдық тау болып үйіліп жатыр. Осы жылдар ішінде жиылған қалдықтың тек 1% ғана өңделіпті. Енді үйілген қоқыстың иісі алаңға жақын орналасқан ықшамаудан тұрғындарының мазасын кетіріп тұр. Осыны ескерген жерлік билік биыл жаңа полигонның құрылысын қолға алмақ. Бүгінде болашақ қоқыс алаңына арналып 70 гектар жер телімі бөлініп, полигонның жобалық сметалық құжаттары дайындалуда. Жаңа полигон қаладан тысқары бұрынғы орнынан 7 шақырым қашықтықта орналасатын болады. Перед нами теперь стоит задача сделать технический. Полигон құрылысы келер жылы басталады. Қазір біздің алдымызда құрылыстың техникалық, экономикалық негіздемесін жасақтау міндеті тұр. Жоба бойынша жаңа полигонда қоқысты сұрыптайтын және өңдейтін қондырғылар орнатылады.
және ол бүгінгі санитарлық нормаларға толықтай жауап береді. Әзірге осы, келесі жаңалықтар топтамасы сағат 13:00-де.